Братан, не үшін тұрсың далада жаурап 40 градус аязда? Не істеп тұрсың? Не үшін тұрсың деген емес, мына тракторымды сату үшін тұрмын. Басқа қалай сатамын мен мына далада жаурап сатпағанда? Братан, отвечаю, сен былай сата алмайсың никак. Алмайды ешкім тракторыңды. Не үшін алмайды екен менің тракторым? Сатуым керек срочно. Не үшін алмайды, соны айтшы маған. Братан, бүйтіп қазір сата алмайсың. 5-ші ғасырда өмір сүріп жатырсың сен жалпы. Бәрі қазір телефон қойып кеткен ғой, телефон арқылы сатады ғой. Сен қуады екенсің ғой, иә? Телефон арқылы сататын болсаң, телевизор ма еді, картошка ма еді, қуасың, иә? Именно осы спецтехникаға арналған Сервис KZ деген қосымша ашылған, білесің ба соны? Соның ішіне кіресің да, телефоныңа түсіресің, объявление ретінде спецтехникаңды сату бөліміне қойып сата аласың. Иә, тұрақты клиенттер, сіздер де осындай спецтехниканы, кез келген арнайы спецтехниканы сатып ала аласыздар. Және де Сервис KZ бүкіл Қазақстан бойынша қолжетімді. App Store немесе Play Market'тен Сервис KZ қосымшасын қазір жүктеп пайдаланыңыз. Спецтехника саласын дәл қазір дамытайық, достар. Бұл спецтехника саласы бізге керек.